Сәлеметсіздер ме, құрметті телекөрермендер, егер де сіздер бізді көріп тұрсаңыздар, демек, хит бала бағдарламасын көріп отырсыздар, құрметті достар. Мен Марат Алибаев, және де менің қызым Мадина Алибаева. Сұрақ, жауап. Бала тәрбиесімен үйде кім айналысады? Шыным айтатын болсам, шынына керек болса, әрине келіншегім, өйткені біз мен жұмыстамын. Біздің жұмысымыз енді орнықты емес қой, 9-дан 9-ға дейін дегендей. Біз 11-де барамыз, бірақ кешке дейін отырып қаламыз жұмыс. Өйткені сценарий жазу керек, монтаж жасау керек. Кейде бірақ бос уақытта мен үйде балалармен отырамын, сабағын қараймыз. Мамасы да сол біргеміз ғой енді. Әсіре көбінесе мамасы. Мамасы, бірақ соңғы кезде енді бірақ интернет тәрбиелеп барады ғой балдарды қазір шынын айтсам бар ғой. Өйткені мына бала кезден интернеттегі мультиктерді көріп, орысша мультиктерді көріп, енді қазірден қолға алып жатырмыз. Сабақтарды қазір қазақша көптеген мектептерде уақытты қазақшаға көп уақыт бердік. Солай жемендеп адам болып келе жатырмыз. Бала тәрбиесіндегі басты үш қағида. Бала тәрбиесіндегі үш қағида, менің ойымша, қыз балаға басқаша, өйткені ер балаға қарағанда. Ер балаға айқайлауға болады, дауыстауға болады, егер ол тыңдамайтса, құлақ салмайтса. Ал қыз балаға олай болмайды. Жәймендеп, түсіндіріп, мамасы арқылы, анаған айт, сен бүйт, болмайды деп өйтіп. Жәймендеп, құшақтап алып, былай айтасың, ол бір қателіктер жасап жатса. Мен интернеттен бір көрдім информация. Балаға жоқ, дұрыс емес. Дұрыс емес демеу керек екен. Өйткені ол бала дұрыс емес деген басқаша қабылдайды екен. Почти жақындап қалдың дұрыс жауапқа, ол дұрыс жауапқа кішкене жақын болып қалдың. Ол тағы да ойланып көр, бұлай әлі дұрыс жауапқа жақындап келе жатсын дегенде, сол еврейлердің методы дейді ғой, былай шығарғанда. Сол методтар шынында да өте дұрыс. Өйткені біз бала кезде еске аламыз ол мұғалімдерді айқайлап, не басымыздан кітаппен ұрып, указкамен ұрып. Сол өскенбіз ғой енді, қазіргілер енді ол басқаша жұмсақ қылу керек. Бірінші қағида, енді екінші, егер де әйеліңмен орысша айтқан отношенияны выяснять етіп, баланың алдында жасамау керек. Айқайласып, үйден шетке шығып, біз солай жасаймыз былай. Баланың алдында ұрыспаймыз, не алмаймыз, сыртқа шығып, далада серуендеп, сол жерде. Болмаса балаларды ары жаққа басқа бөлмеде, мына жақта өзіміз. Бала өйткені ол губка дейді ғой, сіңіп алады бәрін. Сол айқай шуы нені ол ертең етіп та көшеге де айтуы мүмкін, өйткені балалы үйдің ұрлығы таусылмас дейді ғой. Ол аузына тұрмайды, айта салады. Және де балаға көп рұқсатты бере беру керек, жөнімен қылу керек. Мысалы, бәрі еркелеп ол бала деген соған үйреніп алады. Сондай өз қағидаларымыз бар, кішігірім. Менің ойымша бәрінде сондай секілді, өйткені біздің қазақтың менталитеті сондай. Имандылығымыз сондай, әдебіміз сондай деген ойдамыз. Өйткені біз ұяда соны көрдік, ұшқанда да соны көретін дегендей. Қалайсың, Мадина? Балаларыңызға қаншалықты уақыт бөле аласыз? Бағана айтып кеткенде өзім де жұмыстамыз дедік қой, өйткені шығармашылық жұмыс сол көптеген уақыт алады. Иногда сериалдар съемкімен азында кетіп кешке келеміз. Кино съемкілер болған кезде, съемочный площадкада оның тағы сценарий жазуы бар. Бірақ уақыт бөлуге тұрсам, үйге түнде келсем де, қасына келіп, иіскеп, азында тұрғанда да. Бірақ енді мектепте ғой, азында шығарып саламыз, кешке қарсы аламыз, сөйлесемін, шай ішкен кезде кешке. Не болды, қалай болды, неше алдың, қандай болды сабақта деп. Иә, бүгін қалай болды сабақта деймін. Бүгін енді үлгермей қалдық, осы жерге келдік, сабақтан келіп. Баланың дамуына ойыншықтың әсері бар ма? Әрине бар, ойыншықтардың әсері бар баланың дамуына. Әсіресе интернет ойындары, біз соны сезе бастадық. Қазір кішкене жөнімен беретін болды, тексеретін болды. Мына ойын баланың санасын үйрететін ойындар, жүктейтін болдық ойындарына, планшеттеріне. Развивашка ойындар болады сонда. Абылай бекер деградировать ететін ойындарды біз бала кезде кішкентай кезінде оған енді ойнатып қойдып, әзірсек бұлар енді басқаша ойлайды ғой. Қалыптайды, сіңіреді, сол себептен біз ойыншықтарды қазір мынандай ойыншықтарды алмаймыз тіпті. Қызықпайды да қазір уже. Сол развивающий мынаны алып кетесің бе екен? Ойыншықтарды қай жерден сатып аласыз? Ойыншықтарды шынымды айтсам базар ғой, сол базар, торговый дом.
болмаса тіпті детский менюлерден шығады фастфудтарда. Бірақ ол баяғыда еді, қазір интернеттен тапсырыс береміз, өйткені жаңа жылда қызығады, мынандай ойын алдырса, мынандай деп өзі Дед Морозына хат жазады. Сол Дед Мороз арқылы біз. Ойыншықтың сапасына қарайсыз ба, әлде ақшасына ма? Әрине, сапасына қараймыз соңғы кезде, өйткені тапсырыс берген ойыншықтардың, өйткені базардағы басқаша, ол өйткені өз бұдан кейін кішкентай бала өсіп келатыр, ол оны алады, аузына салуы мүмкін, сол сияқты. Сапасына қараймыз. Ойыншықтың сапасын қалай тексеруге болады? Ойыншықтың сапасын өзі түрі көрініп тұрады ғой, енді базардікі басқаша, былай магазиннен сатып алған, оның өзінің интернетте жазылып тұрады. Қалай айырту, тексеру нелерін содан біледі, өздері ақ біледі қазір. Бір алдап солап кейбір кезде арзанды боласың енді, қымбат ойындар тапсырыс берген кезде, заказ берген кезде. Балалық шақтан есте қалған ойыншығыңыз? Денди ғой, ол кездегі денди, ойын приставкасы телевизорға жалғанатын. Онда жылап-жылап алдардық, түрлі-түрлі ойындарымен, түрлі-түрлі сол дискеттермен, ол кездегі тағы пистолет болады, ана экраннан қағаз ойын болады, ана охотник. Бірге ойнайық. Алекс есімді кейіпкер қай мультфильмде бар? Мадагаскар. Екі үй жануарын сөйлеткен қазақша мультфильм. Тегемен бірдеңе ме? Тегемен қошқар. Слайм деген не? Слайм ол. Такая штука липкая, которая. Жидкий пласт. Да, что-то типа слизи. Антистресс. Антистресс, да, антистресс. Ты делаешь, да? Бугурах, стресс ты не добр. Антистресс. Или блесть, наверное, что такое стресс? Ты по мне зачем тебе? Что за стресс? Не вообще было, да? Вайнер деген кім? Вайнер деген это ол сол вайн сүріп, блог жүргізген өз парақшасында, вайн арқасында ақша жасап жүрген адамдар, реклама арқылы. Өзімді сөйтеміз ғой, әрине. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Не знаешь? Знаешь, ты же знаешь на букву М. Моана. Ай, молодец. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Аниме, а какой, че, как Наруто. Наруто? Ай, молодец, Наруто. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Мадагаскар. Мадагаскар мультик это. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Ты же знаешь, как? Тик-токты көресің ғой сонда? Я не помню. Чип? Чип. Чип и Дейл. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Семейка крутыс қой, сен көретін, сен любимый. Менің отбасым. Ал біз қазір қызымыз екеуміз өзіміздің отбасымызды өзіміз фантазиямызбен жеткіземіз қағазға салып. Иә? Өзіміз семьямыз ғой міне, вот. Мен, келіншегім, келіншегім қолында кішкентай баламыз. Ана
Мадина кызымыз. Телевизор залымыз ғой. Телевизор, гүлдеріміз, шкафчик. Ал сен, Мадина, давай, объясни. Да, мама. Угу. Потом? Это Мадияр. Мама на руке, да? Угу. Мадияр. Я Мадияр. Это папа. Папа. А та? Это я. Ты? А ну, дух. Призрак. Әжеміз, мамамыз қайтыс болған жазды соң. Жазды. Это наш, она оберегает, да? Көріп тұрез, далека, да? Ано дом ба біздің? Молодец, умница. Құрметті достар, сіздермен бірге болған мен, Марат Алибаев, және де менің қазым, Мадина Алибаева. Рахмет, сау сәлеметті болыңыздар, аман болыңыздар.